Экспат нынче только не у ленивого на языке. Интернет просто взорвался. Одни требуют, чтобы ввели дополнительный налог для работодателя на иностранных специалистов, а другие и вовсе, чтобы запретили такой найм. Сергей, меніңше бұл дұрыс емес, өйткені бүкіл әлемде шетелдік азаматтарды жұмысқа қабылдау қарастырылған. Осылаулар осылайша өз экономикаларын алға сүрейді ғой. Армысыздар, эфирде 7 News, студияда Сергей Гергель. И Аксауле Альжан, здравствуйте. Мы, корреспонденты 7 News, расскажем о самых заметных событиях понедельника, 19 января. Астам көлікті соғып өтіп, ондаған адамның өміріне қауіп төндірді. Жолаушылар мен жаяу жүргіншілердің зәресін алған бұл оқиға көптеген адамның назарын аударды. Көшеде қаптап жүрген қоғамдық көліктер қаншалықты қауіпсіз? Осындай сұрақ мазалаған менің әріптестерім арнайы сарапшыны әңгімеге тартпақшы. Но на самом деле вопрос не стоит, насколько безопасен общественный транспорт. Мы поинтересуемся у нашего эксперта, на какие компенсации и кто из пассажиров может рассчитывать. Об этом во второй части выпуска обязательно дождитесь. Алматыдағы Баянауыл автобөлшектері базарын көшіру неге тағы да кейінге шегерілді? 60%-ын астамы уже көшіп кетті. Ішінде қалғандардың товарларын бәрін алып кеткен. Астанада сыныптасын өлтірген оқушыға қандай жаза қолданылады? Прокуратура өкілдері осыған байланысты түсініктеме берді. Ақтөбеде арбаға таңылған мүгедек көмек сұрайды. 2 шаршы метрді паналап нәпақа тапқан алыпсатар сауда үйінің иесіне ойда жоқта 100,000 қарыз боп қалған. Эдвард Сноудын ақпараттарының жаңа легі жарыққа шықты. Бұрынғы жансыздың айтуынша Құрама Штаттар өзге мемлекеттерге кибер соғыс жарияламақ. Астанада сыныптасын өлтірген мектеп оқушысы жазаға тартылмайтын болды. Бұл мәліметті бүгін Астана қалалық прокуратурасы өздерінің ресми сайттарында жариялады. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 16-шы бабына сәйкес, кісі өлтірген үшін қылмыстық жауапкершілікке 14 жасқа жеткен тұлғаға тартылады. Ал кәмелетке толмаған күдікті 2001 жылы 17 сәуірде дүниеге келген және қылмыс жасаған уақытында қылмыстық жауапкершілікке тартылатын жасқа жетпеген. Осыған байланысты сотқа дейінгі тергеу тоқтатылды деп хабарлады Астана прокуратурасының өкілдері. Еске сала кетейік, бұл оқиға Астанадағы нөмірі 76-шы мектеп лицейде тарих пәні сабағында болған болатын. 13 жастағы бала сыныптасын кеуде тұсынан белгісіз затпен ұрған. 8-ші сынып оқушысы алған жарақатынан жедел жәрдем көлігінде қайтыс болды. Атырау облысында жан түршігерлік оқиға. Құлсары Атырау тас жолында жол апатынан 6 бірдей адам опат болды. КамАЗ жүк көлігімен 7 орындық минивэн соқтығысқан. Қаза тапқандардың үшеуі әйел адам, ал үшеуі ер адам. Дәл қазір КамАЗ жүргізушісі мен минивэн жолаушыларының арасында жалғыз тірі қалған 36 жастағы әйел Құлсары аудандық ауруханасының жансақтау бөлімінде жатыр. Апат себептері анықталуда. Осы оқиғаға қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 5-ші бөлігімен қылмыстық іс қозғалып, тергеу тексеру амалдары жүргізілуде. Ал сараптаманың қорытындысы шыққан соң, көлік жүргізушілерінің қайсысы кінәлі екендігі анықталатын болады. Ал Алматыда жол жөнекей 10-нан астам көлікті соғып, жаяу жүргіншілердің үрейін ұшырған автобус паркі лицензиясынан айырылуы мүмкін. Әзірге қоғамдық көліктің тежегіші істен шыққан деген болжам бар. Жүргізушімен 9 жолаушы зардап шеккен. Бүгін қала әкімі жол апаты автобустың техникалық ақауынан болған анықталса, қатаң жаза қолдануды тапсырды. Алматылық тілшімі Жазира Бегала оқиғаны бақылады. Есеналиев көшесімен төмен құлдилаған автобус алып көлікке соқтығысып тоқтаған. Жолаушылар да жүргізуші де көлік апатынан түрлі жарақат алды. Әсіресе қираған автобуста жүргізушінің екі аяғы бірдей қыстырылып қалып, оны алып шығу үшін құтқарушылар біраз әбігерге түсті. Куәгерлер де түс көргенде есеңгіреп жүр. Олардың болжауынша автобустың тежегіші істемей қалған. Видно, что тормоза отказали, потому что он когда здесь поворот входил, задние стопа горели, что он нажимает на тормоз. Потому что уже машина, получается, так заднее колесо приподнималось, потому что поворот его юзом начал нести. Автобустың апсәтте Таргошенің астан кестенін шығарғаны көрініп тұр. 11 көлік бүлініп, 9 кісі зардап шекті. Олардың үшеуі балалар. Қазір науқастар дәрігерлердің бақылауында.
біреуі 10 жасар, біреуі 2 жасар, біреуі жетел апала. Со балдарды бізге алып келді, жедел түрде. Сон жедел түрде жаңа балдарға көмек көрсетілді. Соның ішінде 2 балаға бас ми жарақаты, бас миының шайқалу деген диагноз қойылды. Бір балада іш пердесінің соғылуы деген диагноз қойылып, ауруханаға жатқызылды. Қазіргі таңда балдардың жағдайы жаман емес, бір қалыпты. Ішкі істер департаменті осы оқиғаға байланысты қылмыстық кодекстің 345-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғады. Ресми өкілдің айтуынша жол жөнекей жолындағыны шайпаған қоғамдық көлік жүргізушісі тізгінді басқара алмай қалған. Енді оның себебін тергеушілер анықтайды. Есеналиев көшесінің бойымен солтүстік бағытқа қарай бет алып келе жатқан Мерседес маркалы автобустың жүргізушісі тізгінге ие бола алмай, нәтижесінде көптеген автокөліктерге соқтығыш жасады. Атап айтатын болсақ, 8 қаңтарылып тұрған автокөліктерге және 3 жүріп келе жатқан автокөліктерге. Нәтижесінде 9 адам зардап шекті. Жолаушылар тасымалдайтын көліктегі оқиғаға байланысты қала әкімі шұғыл жиын өткізіп, құзырлы органдарға көлікті бүге шігесіне дейін тексеруді тапсырыпты. Баспасөз қызметінің мәліметінше, егер автобустан техникалық ақау анықталса, онда 31-ші бағыттағы қоғамдық көлікке билік ететін нөмірі 2-ші автопарк лицензиясынан айырылуы мүмкін. Қазіргі таңда нөмірі 2-ші автопарктың маршруты қайтарылып алынды. Бүгін Алматы әкімі құзырлы органдардың басшыларына апаттың қыр-сырын тексеруге анықтауға тапсырма берді. Оның қорытындысы бойынша кінәлі тұлғалар жауапқа тартылатын болады. Ал автопарк басшыларын жұмыс орнынан таппады. Хатшының айтуынша жүргізуші 63 жастағы тәжірибелі маман. Тек мұндағыларға да апаттың себебі беймәлім. Автобус қирап қалған, ал жүргізушісі ауруханада жатыр. Жолаушылар мінген көліктің техникалық ақауы болды ма, әлде жүргізушінің қателігімен? Мұны тергеушілер автотехникалық және бірнеше сараптамалардың көмегімен анықтайтын болады. Ал мұндай сараптамалардың қорытындысы тек 20 күннен кейін белгілі болмақ. Жазира Бегалы, Максим Шулепов, 7 News, Алматыдан. Алматыдағы Баянауыл базарын бұзу тағы бір аптаға шегерілді. Себебі саудагерлер заттарын жинап, көшіп үлгере алмай жатыр екен. Сондықтан сот орындаушылары мен жергілікті билік өкілдері мерзімді ұзартуға келісіпті. Десе де қазірдің өзінде кәсіпкерлердің 60% берекесі қашқан базардан шығып үлгерген. Ал ондағы әкімшілік ғимараттары талқандалып, сауда сөрелері жермен жексен етілді. Осылайша бір апта бұрын ғана қыз-қыз қайнаған жерден тек тау болып үйілген қирандыларды ғана көруге болады. 60%-ын астамы уже көшіп кетті. Ішінде қалғандардың товарларын бәрін алып кеткен. Ішінде товарларын құр контейнер қалған. Қазір уақытта контейнер шығару шаралары қолданып жасалып жатыр. Енді осы жұмаға дейін барлық контейнерлердің бәрін полностью алып кетсін деген біз уағыз айтып отырмыз. Адамдар өздері алып кетсін деп. Егер алып кетпейтін бұл жағдай болса, біз контейнерлердің бәрін шығарып соға міндеттіміз енді. Қыс ортасында жылы орындарынан жылжыған саудагерлер енді басқа базарларды жағалауға мәжбүр. Тіпті алды жаңа орындарына қоныстанып үлгерді. Бірақ көпшілігі бұл жерден де қуыламыз ба деп қорқып отыр. Болашағы бар. Бәрі адам келсе болашағы бар базар ғой. Мен біреулер майда жабылады дейді, оны білмейміз ғой біз. Соның сыбыс шығып жатыр. Енді біз білмейміз, жаппайтын шығар. Жаппайды деп ойлаймыз енді, халықтың бәрі келіп жатыр. Қайқа тағы көшеміз. Естеріңізге салайық, еліміздегі ең үлкен автобөлшектер базары осыдан бір апта бұрын бұзыла бастады. 2000-ға тарта саудагердің қарсылығына қарамастан бұл жер сот шешімімен мемлекет меншігіне берілген. 6 гектар алқапқа болашақта мектеп пен балабақша салынады деп жоспарлануда. Көкшетауда такси жүргізушісіне оқ атылды. Зардап шегушінің айтуынша белгісіз біреулер оның Мерседес көлігіне оқ жаудырған. Белгілі болғанда ішімдікке тойып алған жігіт таксиге отырып, жүргізушіге межелі мекенжайға апаруын сұрайды. Жолай жүргізушінің жеке көлігіне зақым келтіреді. Өз айыбын өтеу үшін онымен кейін кездесу туралы келісімге келген. Ал келісілген жерге келген кезде оқ атқан. Көлікке 3 рет оқ тиген болып шықты. Осы қылмыстың жасалуына күдікті ретінде 1985 жылы туған Көкшетау қаласының тұрғыны ұсталып, Қылмыстық кодекстің 290-шы бабының 3-ші бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде.
Атырауда белгісіз біреулер мұнай ауда құбырын кетесіп, қара алтын ұрлаған. Ал шаруалары біткен соң бітеместен жөндеріне кетіпті. Салдарынан Қазтрансойл акционерлік қоғамына қарасты Мартыши кенішінен тартылған мұнай құбырының 81-ші шақырымындағы мұнай далаға төгілген. Бұл учаскі облыс орталығынан 10 шақырымда жерде жатыр. Мамандардың айтуынша, төгілген мұнай 7-1-де аумаққа жайылған, сондай-ақ сол маңдағы Сарыөзек өзенінде ластаған. Қазір оқиға орнында мамандар жұмыс жүргізуде, аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Осы ластанған жерлерден Атырау облысы экология департаментімен мамандармен жаңа сынама алынды зертханаға. Қазір кезде сынама өткізілу үстінде. Ақтөбеде арбаға таңылған мүгедек ірі сауда үйінің басшылығы қысым көрсетіп отыр деп ашынуда. Марғұлан Жетесовтің айтуынша, сауда үйінің қожайыны 2 шаршы метр жер үшін ақы талап етіпті. Тіпті дүңгіршегімді кілтте тастап 5 күннен бері сауда жасауға тыйым салды дейді ол. Мәселенің мән-жайы тілші репортажында. 47 жастағы Марғұлан Жетесов 10 жылдан бері осында шайсу лотерея сияқты ұсақ түйек сатып күн көреді. Сауда үйінің бұрынғы иелері мүгедек жанға дүңгіршігін тегін қойғызып келіпті. Өткен жылы бұл жердің қожайын ауысқан. Содан бері жағдайда өзгерді дейді Марғұлан Жетесов. Енді осы орынды жалғалған үшін ол ай сайын 14 мың теңге төлеуі тиіс екен. Үкімет көмектессін деймін осындай мүгедектерге жұмыспен жаңағы. Арендасымен бір заң шығарсын деп, жеңілдік болатын официальный статьялар бола ма, не бола ма, жеңілдік болу керек. Ешқандай мүгедектерде қиыншылық болмау керек деп ойлаймын. Заңы жоқтықтан бәрі жаңа, осының бәрі заңы болса, бір 50% болса да, не болса да жаңағы. Марғұлан өзінің қарт анасы мен ұлын осылай өзі тіршілік жасап асырап келеді. Қазір сауда үйінің иелері алдындағы қарызы 180 мың теңгеге жетіпті. Кәсіпкердің қолында ондай қаражат жоқ. У всех арендаторов 7700. Жалға алғанымыз үшін бәріміз 7700 теңгеден төлейміз. Марғыланда сондай төлеу керек. Біз алтын сумка киім сатамыз. Ал ол мынадай ұсақ түйек үшін төлесе еш пайда көрмейді ғой. Оған бір жеңілдік беру керек. Не дегенмен де өзі арбамен тасиды тауарын, талпынып жүр. Оны қайта қолдау керек. Марғұланның қазір саудасы тоқтап тұр. Басқа жаққа кету үшін қарызын толықтай өтеуі тиіс екен. Сауда үйінің басшылығы кәсіпкерге ешқандай жеңілдік жасай алмаймыз деп отыр. Жетесов Марғұлан у нас уже арендует место. Жетесов Марғұлан бізде көп жылдан бері сол орынды жалға алып келеді. Өткен жылы арнайы орындардың ұсынысы бойынша біз ол коммуналдық қызметтерді төлемейтіндей еттік. Тек өткен жыл үшін орынның ақысын ол төлеу керек. Өйткені біз коммерциялық ұйымбыз. Әр шаршы метрден пайда табуымыз қажет. Марғұланға қазір сала ауруына шалдыққан адамдарды қолдау қоғамымен өзімен бірге сауда жасайтын саудагерлер ғана болысуда. Олар өз беттерінше ақша жинап, қордаланған қарызды өтеп бермек. Бақыт Рахметова, Аманжол Айтмағанбетов, 7 News, Ақтөбеден. Ал жергілікті атқарушы билік Марғұлан Жетесовтің жағдайын түсіндіріп, сауда үй қожайындарымен келіссөздер жүргізіп келгендерін хабарлады. Кәсіпкердің жағдайын ескеріп, оған жеңілдіктер жасауды сұрап, бірнеше рет хат жолдаған екен, бірақ әзірге әрекеттері нәтижесіз болып отырған көрінеді. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі ретінде осындай азаматқа көмек ретінде біз осылай шағымданғанбыз, бірақ өкінішке орай жаңа Витковский мырзадан хат келді бізге, бір емес бірнеше рет жаздық, соған екі рет жауап келді. Жаңа біздің мүмкіндігіміз жоқ, өкінішке орай біз жаңа тегін бере алмаймыз деген. Әрине бұл өте өкінішті. Атышулы Эдвард Сноуден ақыш туралы тағы бір құпияның шетін ашты. Құрама штаттар виртуалдық соғыс жүргізуге қамдануда екен. Тақырыпты халықаралық жолышымыз Зайнер Байжігіт жалғастырады. Зайнер, Құрама штаттар кімге қарсы кибер шабуыл жасамақ сонда? Экс-агент Эдвард Сноудтың жариялған құпия құжатта бұл туралы еш нәрсе айтылмаған. Алайда Американың кибер армиясында неше хакер бар және бюджеті қанша? Бұл туралы білгіңіз келсе, арнамыздан ауыспаңыздар. Жарнамадан соң қайта жалғастырамыз. Тікелей эфирде 7 News студияда Зайнұр Байжігіт.
АХШ кибер соғысқа дайындалуда. Немістің Шпигель журналы экс-агент Эдвард Сноуден ұсынған құпия құжаттарға сілтеме жасап, осылай деп хабарлап отыр. Бүгінде банк ұшақтардың ұшып қонуы, энергетика, сумен қамтамасыз ету, тіпті қорғаныс жүйесі де компьютерге байланып отыр. Басылымның мәліметінше Құрама Штаттар қауіпті вирус арқылы осы жүйелерді істен шығарып, өзге мемлекеттерге орасан зор шығын келтірмек. Америка әлемдік құжатта бекітілген құқық ұлықтылығы туралы заңды бұзып отыр. Сөйтіп ғаламторда заңсыздық туғызуда. Жария болған құпия құжатқа сай, кейбір қару қолданғалы отырған ақыш жүйені бұзып кіріп, қылмысының соңына ешқандай іс қалдырмауға тырысады. Жалпы ақыштың кейбір армиясы 40,000 тіс қаққан хакерден тұрады екен, ал бюджеті 1 миллиард долларды құрайды. Халықаралық Standard & Poor's және Moody's агенттігі Ресейдің несиелік рейтингісін тағы да түсіру мүмкін. Таратылған хабарламаға қарағанда рейтинг теріс болжамен 2 сатыға төмендетілмек. Мұнай бағасының құлдырауы және рубльдің құнсыздануы Ресей экономикасының болашағы туралы күмән туғызады деп санайды агенттік өкілдері. Бірақ Ресейдің несиелік рейтингісі туралы нақты шешім қаңтардың соңында қабылдануы тиіс. Ал Индонезия жағалауында құлаған Airbus A320 апат себебі теракт емес. Борттық жазу құрылғысының мазмұнын ашумен айналысып жатқан мамандар осындай қортындыға келді. Сондай-ақ бүгін ұшақ бортында болған тағы 2 жолаушының денесі табылды. Екеуі де орындыққа таңылған. Құтқарушылар мәйіттерді судан алып шығып, бүгін Кумай портына жеткізді. Енді мүрделер сот сараптама жүргізу үшін Сурабая қаласына жіберілуі тиіс. Ал орындықтар тергеуге қажетті айғақ дәлел ретінде қолданылмақ. Ұшақтың негізгі корпусын судан алып шығу әзірге мүмкін болмай тұр. Өйткені жұмыс жүріп жатқан аудандағы су ағысы қатты. Бұл біз үшін үлкен қиындық туғызып отыр. Еске салсақ, AirAsia компаниясына тиесілі Airbus A320 желтоқсанның 28-інде Индонезиядан Сингапурға бара жатып орта жолда апатқа ұшырады. Бүгінге бортта болған 162 адамның тек 53-інің денесі табылып отыр. Ақсәлі, бүгінге мен Айдарымды осымен аяқтайым, және сөз кезегін өзіне берем. Рахмет, Зайнар, ертеңде осындай ақпараттар күтеміз. Ақтөбеде облыстық тарихи өлкетану мұражайы жабылып қалды. Ғимараттың тозығы жеткені сол, оны төтенше жағдайлар басқармасы өмірге қауіпті деп жауап тастапты. Мамандардың пікірінше мұражай ғимаратында өрт қауіпсіздігі сақталмаған. Есігіне мұражай жабық деген қағаз ілінгеніне бір айға таяп қалды. Қазір мемлекеттік мекеме қонақтарды қабылдамайды, ешқандай іс-шараларда өткізілмейді. Ал мұражай Ақтөбе облыстық мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотының шешімімен жабылыпты. Төтенше жағдайлар қызметінің кезекті тексерісі кезінде ағаш қабырғаларға жүргізілген электр жүйесінен өрт шығу қаупі бар деген қорытынды шығарылған. Мұражайдың қоры жиналған ғимарат апатты деп танылған, енді қызметін тоқтатты. Бір айдан бері мұндағы қызметкерлер қор жәдігерлерін негізгі ғимаратқа көшіру шараларымен айналысуда. Мұражайды жаңа ғимаратқа көшіру мәселесі 10 жылдан бері көтеріліп келе жатса да әлі күнге дейін шешімін таппапты. Көп жағдайда қаланың сырт жерлерінен адамның қонақтарының қолы жете бермейтін аумақтардан ғана қарластырып тұр. Біздің ұсынысымыз бойынша осы музейдің орналасатын жері қаланың ортасында халықтың қолы жетімді орында болса деген осындай ұсынысымыз болып, осы мәселе енді әлі шешімін таппай отыр. Негізі 1929 жылы негізі қаланған мұражай ғимараты мәдени ескерткіш ретінде қорғауға алынған, сондықтан оны өзгертуге болмайды екен. Ал негізгі ғимарат кемшіліктері жойып, ашылған күнде де тек 50%-ға жұмыс жасай алады дейді мекеме басшылары. Қаңтардың 14-і мен 18-і аралығында бұлбұл әнші Бибігүл Төлегенованың әні Түркияның ескеші Хир, Анкара, Болу және Стамбул сияқты 4 қаласын Қазақтың шалқар әуеніне бөлеп қайтты. Осылайша бауырлас елдегі қазақ мәдениетінің аптасы аясында екі ел арасы әнмен жалғанып, рухани достығы нығая түсті. Бұл
бұл әнін тек қазақ қарынап келген Бибігіл Төлегенова халқымыздың бауырлас елге деген құрметін осылай білдірді. Күміс көмейінші орындаған түріктің халығанын өнерсүйер қауым қосылып айтса, Тәттімбет Құрманғазының жырларын ұйып тыңдады. Ал концертке келген жұрттың көптігі сонша залда әйне шаншар орын қалмады. Енді мен өзім осы қолына келгенше, енді елге өзімнің қошеметімді көрсету үшін олардың да ескі бір Шкідара деген әнін жаттап келдім. Білмеймін енді халық өзі баға береді ғой. Қазақстан мен Түркия достығы деп аталған концертке Қарағанды облысы Байжанов атындағы концерттік бірлестігі, Тәттімбет халық музыкалық аспаптар оркестр мен Аққу бишілер тобының өнерпаздары да келген екен. Еліміздің рухани қазынасын ұсынған үлкен өнер ұжымына Ескішехир қаласының губернаторы Гүнгөр Азимтуна зор алғысын білдірсе, Қарағанды облысы мәдениет, мұрағат және құжаттама басқармасының басшылығы оған шапан жапты. Қарағанды ел культур мүдіріміз, Ескішехир валиміз сайын Гүнгөр Азимтунаға бір қазақ шапаны ве... Қазақстан-Түркия арасындағы мәдениет саласындағы ынтымақтастықты қосуға қосылған зор үлес деп білеміз. Мінекей осындай үлкен сапамен орындалған концерт түрік жұртшылығына өте ұнады. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев түркі дүниесіне қашанда айрықша көңіл бөледі. Ал бүгін міне Қарағанды мен Ескішехир қалаларында бірнеше салада әріптестік орнатты. Біз қос елдің арасындағы қарым-қатынастың жаңа деңгейге көтерілуіне үлес қосып отырмыз. Қазақ мәдениетінің Түркиядағы аптасы аясында Ескішехир провинциясының әкімшілігі мен Қарағанды облысы әріптестік жөнінде меморандумға қол қойды. Көсірай Бергенқызы, 7 News, Түркиядан. Әзірге айтарым осы, 7 News-дің тізгіні ары қарай әріптесім Сергей Гергельге көшеді. Спасибо, Ксалем. И перед тем, как мы прервемся на короткую рекламу, коротко о том, что вас ждет во второй части выпуска. Массовое ДТП в Алма-Аты. Вы видите, сверху ехалось, у него тормоза отказали. Видно, что тормоза отказали, потому что он когда здесь поворот входил, задние стопа горели, что он нажимает на тормоз. Неуправляемый автобус совершил столкновение с более чем 10 авто и прекратил свой путь, только въехав в грузовик. Лады Шарли Эбдо пожинает мир. Вслед за нигером в Пакистане начались протесты и митинги против французского сатирического журнала. Недовольные требуют разорвать дипломатические отношения с Пятой Республикой. Вокруг Кокжайляу разгорается новый скандал. Туда, куда прокладываются дороги, вырастают коттеджи, вырастают заборы. По меньшей мере в 16,5 миллиардов тенге обойдется дорога до знаменитого ущелья. Но не только этим возмущены общественники. Чем еще, выяснили наши корреспонденты. Православные христиане отмечают один из самых главных религиозных праздников – Крещение Господне. В эфире 7 News, в студии работает Сергей Гергель. Правоохранительные органы выясняют обстоятельства крупной аварии с участием автобуса, произошедшей накануне в Алма-Аты. Напомню, ДТП произошло в микрорайоне Казахфильм. Пассажирский транспорт на скорости врезался в грузовик, зацепив на своем пути еще около 10 машин. Жертв удалось избежать лишь чудом, однако в аварии пострадали порядка 10 человек, в том числе дети. Все они доставлены в больницы. По предварительным данным, у автотранспортного средства отказала тормозная система. Все подробности ДТП и свидетельства непосредственных очевидцев аварии в материале Айнаш Ундерис. Первые минуты после столкновения. Первыми на помощь пострадавшим подоспели прохожие, проезжавшие мимо водители. Они выносили людей из искореженного автобуса. Кто смог, вышли самостоятельно. В считанные минуты к месту аварии прибыла скорая помощь и служба спасения. Водителя автобуса ударом зажало между сиденьем и передней панелью. Чтобы вызволить мужчину, спасателям понадобилось потратить немало усилий и времени. Водитель автобуса марки «Мерседес» 52-го года рождения, следуя по улице Есиналиева в северном направлении, не справился с рулевым управлением и допустил наезд на ряд автотранспортных средств. По инерции это было все совершено. Кроме того, им был сбит пешеход, 44-летний мужчина. В результате данного ДТП в общей сложности пострадали 9 человек. По рассказам очевидцев, водитель потерял управление и пытался остановиться на протяжении нескольких сотен метров. Попытки оказались тщетными. Вы видите, сверху ехалось, у него тормоза отказали. Видно, что тормоза отказали, потому что он когда здесь поворот входил, задние стопа горели, что он нажимает на тормоз. Потому что уже машина, получается, так
заднее колесо приподнималось, потому что поворот его юзом начал нести. Из-за этого он туда перелетел. Да, за овраг. Он, получается, через бордюры перелетел полностью. И там уже с той стороны авто этот ехал. И он в него, получается. В больнице с различными травмами госпитализированы 9 человек, в том числе 3 детей. Состояние маленьких пациентов врачами оценивается как среднетяжелое. Двум детям был выставлен диагноз отсечения головного мозга, черепно-мозговая травма легкой степени. А одному ребенку выставлен диагноз ушиб органа брюшной полости. В настоящее время дети находятся у нас в больнице. Одному ребенку 10 лет, второму ребенку 2 годика и самому маленькому 7 месяцев. Сам водитель автобуса тоже госпитализирован. У 63-летнего мужчины перелом обеих ног. По некоторым данным, сейчас он в тяжелом состоянии, находится в реанимации. По факту ДТП возбуждено уголовное дело. Следователям предстоит выяснить, есть ли в этом вина водителя или у автотранспортного средства действительно отказали тормоза. Назначены автотехническая и ряд других экспертиз. Айна Шундерис, Максим Шулепов, СВ-Ньюс, Алматы. И сегодня ЧП с автобусом прокомментировали в акимате Алматы. Автобусный парк номер 2 лишат маршрута или лицензии. Правда, в случае, если вина сотрудников организации в аварии будет доказана. Автопарк номер 2 лишен лицензии. Аким города Алматы дал поручение соответствующим структурам разобраться во всех обстоятельствах данного ДТП. По ее итогам виновные будут наказаны. Кроме того, контроль за состоянием пострадавших возложен на руководителя департамента здравоохранения. Такие случаи для страны редки, но тем не менее имеют место быть. А вот о том, кто из пассажиров и на какую компенсацию вправе рассчитывать, мы спросим прямо сейчас у нашего гостя. В студии 7 News аварийный комиссар Карибаев Алмаз. Здравствуйте, Алмаз. Здравствуйте. Вот кто может рассчитывать на компенсацию? Все пассажиры транспорта, попавшего в ДТП, или только пострадавшие? Только лишь, которые были, ну, пострадали, получили какую-то травму, увечья в жизни человека. Опишите, пожалуйста, алгоритм действий. Вот, что делать пассажиру транспорта, если автотранспортное средство, на котором он передвигался, попало в аварию? Для этого необходимо, если человек получил травму, вызвать скорую помощь, вызвать сотрудников дорожной полиции, зафиксировать это все. Нужно будет сохранить билет проездной. Если есть свидетели, то свидетели опросить, ну, как бы, чтобы они присутствовали при этом. Потом, после постановления суда, предоставить все необходимые документы и получить страховую выплату. То есть при тех случаях, когда человек именно обратился в больницу, и ему требуется амбулаторное либо же стационарное лечение. Ты правильно понимаю? Ну, если есть какие-то расходы на лечение здоровья, в таком случае, да, по фактическим расходам оплачивается страховая выплата. Спасибо вам большое за интересную такую беседу и за хорошие комментарии. И к событиям в мире. 5 человек погибли в результате массовых аварий на северо-востоке США. По данным полиции, причиной катастроф стал ледяной дождь. Метеорологи предупреждали о надвигающейся угрозе, но автолюбители это не остановило. Сообщается, что большинство аварий произошло в штатах Коннектикут и Пенсильвания, а также в Нью-Йорке и Нью-Джерси. Так, на крупном шоссе в пригороде Филадельфии столкнулись более 60 автомобилей. Из-за сильного обледенения дороги машины поочередно врезались друг в друга. Движение на трассе было полностью перекрыто. Из-за непогоды в аэропорту Филадельфии также были задержаны несколько рейсов. Акции протеста против французского сатирического журнала «Шарли Эбдо» проходят в Пакистане. Представители различных партий, организаций и сообществ собрались на площадях Исламабада, Лахора, Карачи, Кветты и других городов. Люди сжигают портреты президента Франции, карикатуры из журнала и государственные флаги. В частности, на демонстрацию в Лахоре вышли не менее 6000 человек. Они призывали власти разорвать дипломатические отношения с Францией. Напомню, нападение на редакцию «Шарли Эбдо» произошло 7 января. В результате погибли 12 человек. Вскоре полиция объявила в розыск по подозрению в нападении братьев Саида и шерифа Куаши. 9 января в ходе 2 спецопераций террористов уничтожили. В то же время протестующие в Пакистане заявляют, что карикатуры на пророка недопустимы. Мы решительно осуждаем средства массовой информации и представителей правительства Франции. Мы будем агитировать снова и снова и надеемся, что правительство Франции примет соответствующие меры в отношении виновных.
Два дня назад подобные протесты в Нигере вылились в массовые беспорядки. Тогда демонстранты сожгли по меньшей мере 8 церквей, разграбили ряд магазинов и напали на один полицейский участок. Тем временем власти немецкого Дрездена запретили проведение сегодня любых массовых мероприятий из-за повышенной угрозы совершения терактов, в том числе запланированной на этот день очередной демонстрации антиисламского движения. Другим темам. Освобожден от ответственности Орлан Олжахан, убивший прошлой осенью своего одноклассника, избежит наказания. Сегодня об этом сообщили в прокуратуре Есильского района столицы. По факту убийства досудебное расследование прекращено, потому что согласно действующего законодательства уголовная ответственность наступает с 14 лет, а на момент совершения данного деяния лицу было, то есть он 2001 года рождения, то есть в прошлом году ему было лишь 13 лет. Напомню, 16 сентября прошлого года во время урока в одной из школ Астаны Орлан Олжахан ударил одноклассника в область груди неустановленным предметом. От полученной травмы подросток скончался. После случившегося от руководства и учитель школы были отстранены от работы, а Олжахан помещен в психиатрическую больницу. Далее новости экономики. Жанна Алпызбаева расскажет о нашумевшем скандале между Евразийским банком и теперь уже бывшим сотрудником. Есть ли мошенничество в банке, отразится ли инцидент на имидже финансового института и что может грозить бывшей сотруднице из России? Известный пиар-эксперт Ерлан Аскарбеков появится в студии через пару минут. Не переключайтесь. Бизнес-новости на 7 News. С вами Жанна Алпызбаева. Евразийский банк может подать иск в суд на Татьяну Бурнакину. В акционерном обществе дистанцируются от высказываний теперь уже бывшего руководителя среднего звена о незаконном снятии денег сотрудниками банка со счетов клиентов и отказах в кредитовании с целью обналичивания денег. Мнение Бурнакиной о внутренних отношениях с коллегами также является субъективным, говорится в официальном заявлении Фининститута. Она высказала ряд суждений, расцениваемых банком, как неприемлемые. Они отражают ее частную точку зрения и не разделяются сотрудниками и руководством банка. В связи с этим правление банка приняло решение о немедленном прекращении трудовых отношений с госпожой Бурнакиной. В свою очередь, юридическая служба банка изучает возможность предъявления бывшему сотруднику исковых требований. Напомню, в пятницу российский портал newslab.ru опубликовал интервью с уроженкой Красноярска Татьяной Бурнакиной. В беседе с журналистом, приглашенной из России сотрудницей Евразийского банка, нелицеприятно высказалась об особенностях работы и проживания в Казахстане и обвинила финансовую организацию в мошенничестве, тем самым задев репутацию работодателя. В Казнете публикация вызвала большую дискуссию. Как инцидент отразится на имидже банка? На этот вопрос ответит член клуба пиарши Ерлан Аскарбеков. Он у нас в студии. Здравствуйте, Ерлан. Здравствуйте. Ваше мнение? Евразийский банк, безусловно, серьезный банк, поэтому бегство клиентов, самое страшное, чего опасается наше правительство, Национальный банк, конечно же, не будет. История, тем не менее, очень серьезная, потому что были допущены крайне опасные, возможно, клеветнические выражения по поводу внутренней коррупции в самом банке. Эти обвинения, во-первых, требуют разбирательства, во-вторых, о них менеджер должен был сообщить в первую очередь в внутреннюю службу безопасности. То есть это прямое служебное несоответствие, это однозначно. Почему это опасно теоретически? Мы все казахстанцы помним, как почти год назад, в феврале, из-за распространения ложных слухов про 4 наших банка произошли крупные оттоки депозитов, особенно у 2 из них. После этого власть отреагировала, создав уголовную ответственность, по-моему, до 10 лет тюрьмы, как раз за подобные вещи. Поэтому, в принципе, такое обвинение может грозить вот данной гражданке со стороны банка. А как вы считаете, можно ли ожидать того, что крупные работодатели сделают выводы и перестанут приглашать специалистов из-за рубежа? Я бы уточнил не только крупные, но и малый и средний бизнес, и государственные организации, безусловно, должны
вспомнить о патриотизме, вспомнить о здравом смысле, о интересах собственных граждан казахстанцев, что даже если нашему казахстанцу не хватает квалификации, не хватает знаний, то нужно не спешить его не брать на работу, нужно спешить дать ему эти знания, отправлять на курсы переквалификации, до обучения и так далее. Это политика президента, это политика здравого смысла, это и должно быть политикой патриотически настроенной казахстанской компании. Спасибо, Ерлан, за интересную беседу. Спасибо. К другим темам. Казахстанская биржа после сокрушительного падения из-за дешевеющих цен на нефть начала неделю ростом. Сегодня голубые фишки демонстрируют неплохие показатели. В составе индекса самый большой рост у акции «Казминералс» более чем на 6%. Связано это с ростом цены меди в мире. Также подорожали акции компаний «Банк Центр Кредит» и «КСЛ». На прошлой неделе эти бумаги падали примерно на 6%. Что касается рынка черного золота, то демонстрировавший рост Brent сегодня, напротив, сбавил позиции. Текущая стоимость колеблется у отметки 49. Напоследок о валютном рынке. Согласно официальному курсу валют на завтра, доллар незначительно подорожал, как и рубль. Сбавил позиции только евро. А у меня на этом все. Спасибо, Жанна. Мы продолжим. Всего доброго. Угрозы международного терроризма и экстремизма стали главной темой беседы президента Казахстана с председателем Комитета национальной безопасности. Сегодня в Акорде Нуртай Абыкаев докладывал Нурсултану Назарбаеву о текущей деятельности ведомства и ключевых задачах работы на предстоящий период. Особое внимание было уделено мерам, направленным на дальнейшее укрепление безопасности государственной границы. По итогам встречи глава государства дал ряд конкретных поручений. Горнолыжный курорт Кокжайляу вновь на слуху. На этот раз бурные дискуссии вызвало обсуждение строительства дороги в одноименное ущелье. Сторонники говорят, что непосредственно к курорту автомобильная артерия не относится. Противники асфальтовой трассы в сердце нацпарка считают дорогу первым шагом к строительству лыжного городка. Сергей Ким выслушал обе стороны. Так эмоционально начинаются общественные слушания, инициированные управлением автомобильных дорог южной столицы. Алматинцам презентуют проект 6-километровой дороги. Двухрядная трасса соединит город и ущелье, ныне доступная лишь пешим туристам. Начало строительства планируется второй квартал 2016 года. То есть весь этот год, вот 15-й, он будет проект проходить экспертизу. Дорога обойдется бюджету в 16,5 миллиардов тенге. Это только предварительные расчеты. Но не только это волнует недовольных общественников. Чиновники не склонны ходить пешком на склоны. У них способны ноги дойти лишь до дороги. Туда, куда прокладываются дороги, вырастают коттеджи, вырастают заборы. Достаточно поехать в Бутаковское ущелье, это территория нацпарка. Достаточно посмотреть, что творится вокруг Чембулака, это тоже территория нацпарка. И то же самое будет твориться и на Кокжайляу. Представитель пресс-службы курорта Кокжайляу отвечает на выпад оппонентов. По его словам, дорога нужна людям, в том числе и тем, кто против строительства в ущелье. Неважно, будет там курорт строиться вот прямо вот сейчас или он там будет через какое-то время строиться. Но дорога, вот, которая есть, она просто плохая. Дорогу эту нужно в любом случае модернизировать. Но общественники настаивают в том, что проект дороги тесно связан с планами по горнолыжному курорту, сомневаться не приходится. Они подчеркивают, по проекту трасса так и называется – дорога на горнолыжный курорт Кокжайляу. Данные общественных слушаний будут проанализированы в течение нескольких недель. Сергей Ким, Алмаз Турдос, 7 News, Алматы. В Казахстане в течение 2 лет молодого специалиста не смогут уволить. Именно на такой срок будут заключаться трудовые договоры. Об этом сегодня заявил вице-министр образования и науки Такир Балыкбаев. В Сенате парламента данная норма прописана в Трудовом кодексе. Трудовой договор заключается на срок не менее 1 года или неопределенный срок. Загвоздка была в том, что неопределенный срок – это может быть 3 года, а может быть заключен на 1 год. И вот поправка в Трудовом кодексе как раз говорит о том, чтобы минимальный срок заключения договора был не 1 год, а 2 года. В министерстве уверены, именно на такой срок молодой работник сможет проявить себя на производстве. Руководство сможет полноценно оценить его способности.
Сегодня православные христиане празднуют один из главных церковных праздников – День Крещения Господня. По традиции, после служения в церкви верующие окунаются в прорубь. Ведь святая вода, по их мнению, лекарство от всех болезней. Наш корреспондент Дамира Смаилова наблюдала за тем, как проходит праздник, и удивлялась закалке казахстанских моржей. Смотрим специальный репортаж. На церковную службу в Вознесенский собор верующие собираются с раннего утра. Крещением заканчиваются рождественские святки, а сам праздник начался вечером 18 января, когда все православные отмечают крещенский сочельник. В день праздника и в день крещенского сочельника совершается великое водоосвящение. Во дворах храмов выстраиваются длинные очереди за святой водой. Одно из таких центральных событий сегодняшнего дня – это освящение воды. И люди приходят в этот день для того, чтобы набрать святой воды, чтобы получить освящение, чтобы этой водой пользоваться в течение всего года. Одна из главных традиций на крещение – окунуться в Иордань, прорубь, вырубленную во льду. Такие есть в каждом городе Казахстана, и приходят к ним десятки тысяч человек. Одна из них – Кристина Прилуцких. Девушка рассказывает, впервые решила искупаться в проруби и даже не ожидала, что вода будет такой холодной. Холодно, но свежо на самом деле. Очень классно. Ощущение серьезно свежее. Стоит попробовать всем. Тем временем в Павлодаре купаться в прорубях верующие начали с ночи. Для удобства граждан здесь поставили 3 юрты для переодевания и обогрева. 2 для мужчин и 1 для женщин. Приготовили и 2 отдельные иордани, чтобы избежать столпотворения на льду. Толщина льда в месте проведения мероприятия составляет 45 сантиметров, что позволило провести данное мероприятие. В случае прибытия большей массы граждан, будут выставлены оцепления, и народ будет заходить на лед строго дозированно. Во всех местах купаний по стране для безопасности граждан дежурят службы экстренного реагирования, скорая помощь и спасатели МЧС. Я купаюсь уже 6-7 год. Всем советую. Это просто ободряет. Просто вот последние 2 года уже делать здесь постоянно за нами ухаживают, МЧС постоянно. Поэтому всем советую. Тем не менее, медики предупреждают, хоть терморегуляция и полезна для организма, не стоит нырять в воду без предварительной подготовки. За несколько дней до крещения рекомендуется начать обливание холодной водой. Люди не подготовлены, люди, у которых есть заболевания, значит, сосудистые какие-то, им, конечно, нежелательно такие процедуры принимать. Можно просто умыться или обмыться, обмыть ноги, руки, то есть, потому что это достаточно стрессовая ситуация для организма. Как бы там ни было, православные уверены, что освященная вода лечит от многих болезней. Верующие люди готовы купаться в любую погоду, ведь считается, что в этот день с человеком ничего не может случиться. Но врачи категоричны. Людям с диабетом, аритмией, проблемами почек, женщинам с гинекологическими заболеваниями о проруби лучше забыть. Дамира Смаилова, Максим Шулепов, Дмитрий Попов, Аида Хамзина, Артем Кохан. 7 News, Алматы, Павлодар. Именно таким увидели этот день корреспонденты 7 News. Прямо сейчас прогноз погоды, а после эфир 7 канала продолжит шоу «Неповторимый артист». Прощаюсь с вами до завтра. Всего вам доброго.